Қаржылық пирамидаға ұрынып қалатындардың көбі әйелдер екен. Шымкенттегі портрет осындай. Бұл арнайы зерттеудің нәтижесі. Қоғам қайраткері Жан Ақжанов осылай деді. Қазір ол экономикалық тергеп-тексеру департаменттерде лекция оқып жүр екен. 17-ші болып тізімде біздің шаһар тұр. Жолы түсіп, бірақ ақпар берді. Не дейді екен? Тыңдайық. Ойын бизнесі жастардың ойын бұзып тұр. Жыл басынан бері осы жайт бойынша 10 қылмыздық іс сотқа жолданған. Әсіресе әлеуметтік желі әумесерлер әлеміне айналыпты. Күрес қарқынды жүріп жатыр дейді департамент басшылығы. Біз енді бұл жерде жұмыстарды жүргізу үшін, тоқтату үшін бүгін білім ордаларында, мекемелерде, студенттерге іс-шаралар жүргізіп отырамыз. Белсенді, қоғам белсенділерін алдырып, оларға да жаңағы лекция оқытып, іс-шаралар жүргізіп отырамыз. Жазушы қоғам қайраткері Жан Ақжанов Шымкентке дейін 16 аймақта аралап шыққан. Айтуынша, қаржылық пирамиданың екі проблемасы бар. Біріншіден экономикаға соққы, екіншіден жапа шегушінің өзін ұйымдастырушыға айналдырып жіберу ғажап емес. Практикада мұндай жайттар бар. Өз тәжірибесінен бірнеше мысал келтірген ол, пирамида ұйымдастырушылары тым мәккі дейді. Олар бай бағланың рөлін сомдап, манипуляциялап, көпті құрығына түсіріп жатыр. Вот, например, я был Ахтау мен Атырауда. Знаете, как финансовые пирамиды привлекают людей? Мало кто догадывается. Именно в этих двух городах олар Ренессанс деген отельге, крутой такой пятизвездочный отельге шақырып адамдарды неғылады екен. Фуршет там, и естественно, они там өздері там 400 мың деньгеден давайте, вот в этот проектіміз бар, инвестиционный там криптобиржа, но мынау, и адамдар қарайды, действительно, сондай бір богата, неғылған организация шарды болейді. Вот именно западный регион, да. Спикер жиынға келген басқарма департамент мамандарына бейнеролик жасап тарату досында. Халықты максималды түрде ақпараттандыру, қаржылай сауатын артыру маңызды. Ал жазушының өз зерттеуіне сүйенсек, Шымкентте алаяқ құрығына түсетіндердің көбі декретте отырып күйеуіне көмектескісі келетін 30-35 жастағы әйелдер екен. Лаура Сарман, Нұркен Жалбиев, Диана Әбілазиз, жаңалықтар.